Ассалаумағалейкум, ҚазАвто көрермендері. Ақтау көлік базарына келдік. Бұйыртса 2020-ның соңғы бағаларын көрсетейін деп шештік. Жылдың соңында бағалар қалай болып жатыр? Бірге көрейік. Ал бастаймыз. Алдарымызда Mercedes Benz 140 Кабан 3 миллион дейді бағасы. 3,2 объем. 1998 жылдан екен. Жанып тұр. Состояние. Мерс сүйер қауым, міне Мерседестер осындай. Ақтауда. Әдемі екен, кәдімгідей барлығы көрініп тұр. Тап таза. Жапырайған. Қанша айтып тұрсыз, брат? 2 миллион 800 да? Қай жылғы? 98 объемы? Екілік пе? Екілік автомат. 2 миллион 800 дейді. Бағасы 98 жылғы. С 200. Кеттік ары қарай. 550 мың теңгеге Жигули тұр екен, 2003 жылғы 21.07. 1,5 дейді. 480 шақырым жүрген. Міне Жигули, өткенде Жигулилер көрсетші деп жатыр еді. Мынандай Жигулилер сырланған екен түгіл. Міне дұрыс сырламаған екен. Бадыра бадыра болып жатыр. Кеттік ары қарай. 950 мың теңгеге Opel Vectra 91 жылғы 2 литр объем. Міне хэтчбек. Қанша айтып тұрсың? Иә, иә. Бағасы 3,2. Қай жылғы? 2004-те. 2,5, 2,4 қой да, Арап па? Европейский ба мынау? Европейский дейді. 3,2 сұрап тұр, российский чет. Қанша айтып тұрсың? 3,5? 5,5. А, 5,5. 3,5 болса әкеліп берші былай. Ана 3,2-ге тұр российский. Американец да? 2,4. 3,4. Анау российский, иә? Объем қандай? А, үштік па даже? Үштіктер жақсы, иә. Иә, арқайын баса бересің. 2,4-ке қараған жақсы. Ал ары қарай кеттік. Газель бизнес 2014, 127 мың шақырым жүрген, 5 миллион 200 торг. Әдемі екен, ана длинасын қара, ұзын екен. 4 метрлік. Негізінде Ақтауда көбісі ойлайды, мына күн шығып тұрғанға бір жылы шығар деп погода. Бізде андай жел мен аяз соғады. Кәдімгі аяз бар бізде де. Енді Астананікіндей болмаса да аяз бар. Астанада құрғақ аяз ғой ол. Бір жерге ыққа барсаң жылып кетеді. Мына жерде бір тоңды ма, сонымен тоңып жүре бересің. Қанша айтып тұрсың? 3,5. Қай жылғы? 2003, 3,5. 2003, 3,5 ресейлік. Камри 2,4. Міне. Opel 2 миллион 500 дейді Омега. 2000 жылғы. 2,6. 244 мың шақырым жүрген. Кеттік ары қарай. Бізде Нива сұрайтындар көп дейсің ғой. Ассалаумағалейкумдер. Қалайсың? Уағалейкум. Шүкір, шүкір. Қанша бағасы? 950. 950? Иә. Қай жылғы? 2007. 2007 да. Мынау 2,7 ма? Жоқ, 1,6. А, 1,6 екен олар да? Иә, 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 түсінікті. Мына андай мотор екен. Рас, кәдімгі Жигулидің моторы сияқты. Иә, иә, иә. Дұрыс, дұрыс. Келісім бар ғой. Келісім бар. Газ, бензин ба? Жоқ, бензин. А, бензин да. Жақсы. 1,6 950 мың теңге. 2007. Жигули 05 миллион жарым бағасы 2007. Объем 1,8 дейді. Пробег 100 мың дейді. Мынаны сықиып жасаған екен, е? Артын қара, е, Асеке. Қалай жасаған? Мынау шағын бизнеске жақсы екен. Бірдеңелерін салып алып, тасып, бензин жасауға, ә? Ішіне холодильник салып алып, мороженое тасысаң да болады. Passat Volkswagen 1,6 миллион бағасы, 93 жылғы. 1,8 қозғалтқыш. Тап Тап-таза екен. Қазір, қазір. Қанша болып отыр баға? 1 200 000. 1 200 000. Қай жылғы? 12. 12-де. Пустышка ма? Жоқ, полный комплект. А, кондер бәрі бар да? Кондер. Келісім бар. Аз mı саудасы? Газ бар ма? Все, бензин. Иә, бензин. Таза екен. Аз-маз саудасы бар дейді. Келіс. Енді көп түскісі келіп тұрған жоқ маған. Состояние, жағдайын көріп тұрмын. Жақсы да? Қанша айтып тұрсың? 1 400 000 деп тұр. 1 400 000. Қай жылғы? 97 ғой сонда. 97 да? 1,6 ма? 1,6, иә. Объем кішкентай. Объем кішкентай. Салмасы қалай болса. Аман, шүкір. Иә, иә, соны көрсетіп жатырмын. Ол менің жиенімнің баласы ғой. Иә. Нағашым деп айтып тұр ғой. Іштері таза екен, асекеннен қара, көрсетіп жүр. Бағасын келісіп тұрайық, ағашын. Полигін қарашы. 3D полик деген сияқты. Ева полик ішінде. Барлығы бар. Барлығы жасап тұр. Газбен барлығы жасап. Газ деген послушный газ, ақ послушный газ запасканың орнында жатыр әне. Әдемі болып. Қызың келіншегің любой айдап кете береді. Таза дейсің ғой. Таза машина. Азар болмайды. Нөміріңізді айтып жіберіңіз, аға, енді. 8701 701 120 48 77. Осы нөмірге хабарласып, міне осы Opel сұрасаңдар болады. Жағдайы көрініп тұр, таза кәдімгідей. Қанша айтыппыз? 950. 950. Қай жылғы? 2012. 2012 ма мынау даже? 950. Газы бар. Жоқ, газ. А, бензин да. Келісімде бар. Азғантай. Бұл азғантай бар. Бар дейсің ғой әйтеуір. Болды. 950, 2012 жылғы 21.14, келісеміз дейді. Қанша сұрап тұр? 4 миллион. Қай жылғы? 19. 19. Қанша жүріп тұр екен? 68. 68 жүріп тұр да. Мында барлығы бар, кондер, гуру. Бәрі бар. Міне романдар. Автомат. Ха. Барлығы таза. Енді дауысы жел, жел болып тұр, дауыспен пытырлау мүмкін. Сол себепті ары қарай кеттік, асеке, не бар көрейік. 21 бола берсін, бұйыртса. 21-де нақты шешім шығарамыз дегендей қылды осы российский нөмірлерге де қалай болады. Бәріміз де соны білгіміз келіп отыр, не болатынын ары қарай. Кішкене күтейік, көбісі жазып жатыр комментарияда, 21-де жүре аламыз ба, жоқ па деп. Бұйыртса осы январдан, февральдан бастап белгілі болады ғой. Алдын жақтан не батыр екен көрейік. Бағасы 3 миллион 500 дейді. 2018 Урбан. 59 мың шақырып жүрген екен. Ассалаумағалейкум. Газ, бензин ба? Жоқ, тек газ. А, тек бензин. А, тек бензин. Тек бензин дейді. 3,5 миллион, 18 жылғы Урбан. Жигулилер қанша болып жатыр екен? Ассалаумағалейкум. Алейкум. Бағасы қанша болып отыр? 800 мың деп отыр. 800 мың деп тұрсың, келісесің. Қай жылғы? А, 2010 ба? Келісеміз дейді. Қанша бағасы? Кеттік ары қарай. Қанша айтып тұрсыз? Мен сатылмайды ғой. Не бір бәрін сатпайтын болып кеткенсіңдер. Қанша айтып тұрсыз? 3 миллион 600? Қай жылғы? 2002. Так, мынау американец екен ол. Газ, бензин. 3 миллион 600 дейді. Американец, газ, бензин. Это Camry. Міне. Қанша айтып тұрсыз, брат? 1 200 000. Қай жылғы? 2006, 1 200 000. Бағасы. Форд 1 600 000 дейді бағасы. Сіздердікі ме, аға? Иә, иә. Қанша айтып тұрсыз? 5,5-ға беремін. 5,5-ға бересіз, да? Қай жылғы? 2003. 2003, үштік па? 2003, 3,5-ға беремін дейді. Іштері таза екен кәдімгідей. Я, бісміллә. Таза, таза. Кожа. 3,5-ға беремін, 2003 жылғы дейді. Үштік объем. Сыртта жалтырап тұр. Полировканы жақсы жасаған екен. Белоруссия, да? Қай жылғы мынау? 2015-те. 35 мың жүріп тұр. Қалай жағдай? Ақтауда жоқ ғой деймін ба, иә? Единственный Екеуі ма? бар еді, біреуі қаншық деді, қаншық білмеймін, көрінбей кетті сонікі. А, көрінбей кетті, да? Қайда алдыңыз өзіңіз? Салон алып келдім Астардан. А, сол жақтан барып па? 2015-те барып келдім. А, бірінші хозяин. Әйел адам атына, башка атына алып келдім. Көлемі қандай бұл? 1,6. А, 1,6. Газ да бар. Газ, бензин. Бір интересный машина кездестірді, достар. Брилланция дейді, Эв, Брилланция. Мына ерекше машина екен, ә? Ерекше машина таптық, достар. 800 мың деп тұр. Объем екілік, 93 жылғы. 800 мың теңге. Бұл жақта пятнашка 21-15, 800 мың теңге бағасы. 2007 жылғы. 2012 жылғы Приора, бензин, түгіл былғары салон, қара, кәдімгі әдемі жасалған екен. 2 миллион дейді бағасы. 2012-нің аяғы дейді. 13 184 мың жүрген екен. Дұрыс қой, иә, 184 мың ғой, иә? Пробегі. Бензин тек. Бензинмен. Мынау кондер бәрі бар ғой. Бәрі жасап тұр. Кондер барлығы жасап тұр. А, музыка салған дерзкий. Мына көріп тұрсың ғой. Как будто шетелде бізді шеттететін жоқ, как будто шетелде бізді шеттететін. Мына екі колонка бар ғой. Жақсы екеуі. Бізде жоқ шешілмейтін проблема. Ағайын туыстың бәрі коллега. Шумка жасалған полный, да? А, үш слой шумка жасалған екен. Паскаль десең, артынан келсе, А, буфер қосып беріп жіберемін. а. Біздің атымыздан келетін болса, буфер подарка, достар. Айтып жатыр, әне. Көрдіңдер ғой? Прайд. Уәде, уәде. Ар жақта гранта бар екен. Оның бағасы қанша? 2 миллион 200 от. 2 миллион 200. Қай жылғы? 2015. 2015. Полный, полный. А, полный ма? Кондер бар. Алкантара бар. Хамелеон цвет. Хамелеон цвет. Отырасың, кетесің. А, түсі хамелеон да? Иә. Өзгереді. А, Фиолетовый өзгереді. дұрыс, дұрыс. Шықмайсың, тек отырасың, кетесің. Мінесің де кетесің дейсің ғой. Қанша жүріп тұр мынау? 168. 160 мың жүріп тұр. 168 мың жүріп тұр. Хэтчбектер ғой. Хэтчбек, иә. Әдемі екен. Инстаграм тұр тұр. Инстаграмға тіркеліп қойыңдар. Бағалар Мында 1 850 000 дейді. Хэтчбек. Алейкумсалам, қалайсыңдар? Мынау да сондай ғой, полный да, кондер бар. Барлығы бар. Мынау да бензин ба? А, газ, бензин да? Міне үш Приора. Бір Гранта, екі Приора. 1 800 000 бағасы. Хорошо, жігіттер, жақсы. Үшеуін алып кететін болса, 8 миллионға. А, нөмір айтып жібер. 8 7 7 5 8 7 7 5 541 541 00 54. 00 54. Осы нөмірге соғып, мына осылардың бәрін сұрай берсеңдер болады ғой. Үшеуін, иә, үшеуін мысалы 8-ге алып кететін болса, ішінен саған пятнашка подарка Қазақстан А, счет. Көрдіңдер, ана көлікті подарок қа беріп жібереді, Иә. үшеуін бір алатын болсаңдар. Тегін ар жақта, Иә. сыйлыққа. Қазавтоның атынан. Қазавтоның атынан. Давай, жақсы. 900 мың деп тұр. Келісеміз бағасын. А, мында жазулы тұр екен ғой. А, 210 мың шақырым жүрген, 1,5. Жағдай жақсы. Ана рөлдерін қара. Қай қайсысын көрсең, музыкасы мощный дейсің ғой, ә? 21 14. Бұның бағасы? 900 ғой. 900 да. 2006 жыл. Анан да 900 сұрап тұр. Оның қасында мынау жақсы емес па? Нет, ну болатын жері ғой, ну төрт есік, сумка. Төрт есік, шумка. Бәрі сенікі ғой, анау да сенікі ғой, иә? Жоқ, ол жаңағы баланікі ғой. А, мынау сенікі. Пеш Ташкент. Пеш Ташкент. Ей, ана Іштері таза. кондер болмаған машиндердікі по-любому жақсы болады ғой. Иә, пеші мықты болады бұларда. Болатын жері 900 000 теңге. Иә. Ал нөміріңді айтып жібер енді. 801 068 80 80. Осы нөмірге хабарласып, міне, осы 14 сұрасаңдар болады. Тағы алты бар еще, 808 562 07 27. Міне, осы нөмірлер, осы пятнашка. Ар жағындағы 99 болды. Иә, Қазақстан. Шірік жоқ сияқты ғой, иә? Жоқ, шірігі жоқ сол ғой. Қарап алдым дейсің алған кезде. Асты көтеріп бәрін қарау болады. Дұрыс. Хорошо, жігіттер, жақсы, сәттілік. Достар, осымен түсірілімді аяқтаймыз. Келесі 2021-де кездескенше аман болайық. Жылдың соңғы бағалары осындай болды. Өздеріңіз бересіз енді қалған бағаны. Лайк пен комментті ұмытпаңыздар, WhatsApp группаларға таратуды. Ал келесі кездескенше сау болыңыздар.